ذرفت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا صلي على محمد السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله يا رسول الله. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amma ba'd. Assalamu alaykum құрметті туған туыс бауырлар. Жалпы ислам дініндегі әйелдің мәртебесі, ислам дініндегі әйелдің орны бұл өте ерекше тақырыптағы уағыз. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламға бір сахаба келіп, я Раббим Аллах, я Расулаллах, менде 3 қыз бала бар дейді. Сонда пайғамбарымыз айтады, кімде-кім 3 қыз бала тәрбиелеп, оны өсіріп, салихалы тәлім тәрбие беріп, ер жеткізіп тұрмысқа шығарған болса, оның орны жәннат дейді. Ата-анасын. Сол кезде бір сахаба келіп айтады, я Расулаллах, менде 2 қыз бала бар еді. Сонда пайғамбарымыз айтады, сен де жәннаттықсың деп. Сол ислам дініндегі қыз бала, бұл ана, бұл қыз бала, бұл біреудің әпкесі, біреудің қарындасы, біреудің апайы болып келеді. Сол себептен ислам дінінде қыз баланың орны пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам сүннәтімен Алла Тағала Құран кәрімде қыз баланың орны жайлы ерекше аталған. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам бұл әйел кісілерге кімде-кім өзінің неке қиған күйеуінің бір көйлегін шын ниетімен жуған болса дейді, пайғамбарымыз айтады, сол кісінің таңертеңнен кешке дейін істеген күнәсі кешіріледі дейді. Бұл әйел кісіге намаз, ораза, мынау пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламға бір әйел кісі келіп сұрайды, я Расулаллах, біз көп сауаптардан махрұм қаламыз. Ер адамдар мешітке барады, жұма намазын оқиды, құрбандық шалатын жерге барып құрбандық шалалады. Ал біз болса сондай бір керемет үлкен сауаптардан жиындарға қатысады. Біз осындай көп деген керемет сауаптардан құр қалып жатырмыз дейді. Сонда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам жымиып сол кісіге қарап айтады, сендер егер үйде отырып, үйден тәрбиесі, баланы тәрбиелеп, күйеуіңді жақсы үйге келгенде қарсы алып, күйеуіне жылы сөз айтып, үйінде намазыңды оқып, оразаңды тұтқан болсаң, Алла субхана ва тағала сол сенің ер адам алған сауапты саған да сондай сауап жазады дейді. Сол себептен Алла субхана ва тағала әйел кісіге де көптеген жеңілдіктер берген. Сол жеңілдіктің бірі, ер адам қаншама далада жүріп, ғибадат құлшылық жасап жүрген болса да, ол кісілер үйде отырып, сондай бір сауапқа ие бола алады, ешқайда шықпай-ақ. Сол себептен пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламға бір кісі келіп, я Расулаллах, мен ең бірінші әкемді сыйлайын ба, анам жәннатқа баратын жолды айтшы деген кезде, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам айтты, сен ананды құрмет ет. Және тағы сұраған кезде ананды құрмет ет, 3 мәрте ананды құрмет ет деп, 4-шісінде әкеңді құрмет ет дейді. Бұл кезде әйел кісінің ананың орны да ерекшелігінде. Пайғамбарымыздың және бір хадисінде айтады, кімде-кім жәннатқа кіргісі келген болса, жәннат бұл ананың табанының астында дейді. Яғни бұл табан астында деген сөзді табанның астындағы, яғни ризашылығын алып барып, ананың ризашылығын алып барып, жәннатқа кіре аласың дейді. Ал енді ерлі зайыпты неке қылып үйленгеннен кейін ең үлкен аманат мойнына жүктеледі. Бұл аманат қандай аманат? Өзінің некелесіп алған жары қияметке дейін бұл кісінің аманаты болып есептеледі ер адамның. Аманатқа қиянат жасауға болмайды. Неке қиылып жатқан кезде қыз баланың ата-анасы өзінің күйеу баласына сол аманатты тапсырады.
қиямет қайым ақирет болған кезде сол аманаты жайлы сұрайды. Сол себептен құрметті ер азаматтар, біздің қасымызда жүрген жұбайымыздың өзі Алланың алдындағы үлкен бір аманат. Бұл аманатқа берік болуымыз керекпіз. Бұл аманатқа әйел кісіні тамақтандыруы, киіндіруі ер азаматтың мойнындағы міндеті. Сол себептен сол аманатымызды да арқалай білуіміз керек. Сол аманатымыз ішінде біз қияметте сұралатынымызды білуіміз керекпіз. Ал енді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам әйел кісілер жайлы айтқан болса, қазақтың кейін мақал-мәтелдерінің өзінде де көптеген әйел кісіге жайлы мақал-мәтелдері де көп. Мынау ертеректе қазақтар күйеу бала келген болса, күйеу баланы құрмет етіп, қой сойып, оған жылы жұмсағын ұстаған. Сол кезде бұған неге сонша құрмет көрсетесің, күйеу бала ғой дегенде, жоқ, бұл күйеу бала болғанмен бұл аманат арқалап жүрген кісі. Яғни өзінің қызы аманат болғандықтан күйеу баланы құрмет еткен қазақ. Күйеу балаға төс сыйлап құрмет еткен соншалықты аманатты арқалап жүрген, аманат иесі екенін біле білген. Сол себептен де қыз баланың орны ислам дінінде үлкен орын. Бұл қыз баланы қазақ ешқашан ренжітпеген. Қыз бала бұл қонақ. Қыз бала біз недегі қонақ, яғни қонақ болғандықтан бұл қонақты қазағым жақсы қарсы алып, жақсы шығарып салған. Қыз бала дүниеге келгенде қуанған, өрісіміз кенейетін болды. Қыз бала өзінің шаңырағынан кеткеннен кейін бөтен шаңыраққа барған кезде қазақ оны батыр санаған. Себебі танымайтын, білмейтін, көрмеген шаңыраққа кіріп, судай батып, тастай сін деп батасын берген. Сол қыз бала сол шаңырақтан дүниеден өткен кезде сол шаңырақтың иесі ретінде, сол шаңырақтың оғы ретінде сол үйден жаназа шығарылып қабір қойнына тапсырған. Сол себептен қыз баланы қазақ өте батыр санаған. Қыз балаға бата берген кезде етегіне ел қонсын. Яғни үрім бұтақ, ұрпақ өсір, ұрпақ тәрбиеле, ұрпақ өндір өсір деп бата берген. Міне осындай қыз балаларды ислам дінінде де қыз баланың орны өте ерекше. Сол себептен пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам сахабалар бір сахаба келіп, сондай әйелі салақ болса керек. Сонда сахабалар келіп, сол әйел кісіге айтқан, сен неге сондай әйелін, сондай салақ, сондай онын тастасай, басқа әйел алсайшы деп. Сол кезде бұл сахаба күледі сахабаларға, достарына. Сендер менің әйелімнің қандай екенін білесіңдер ғой. Бұны мен талақ қып тастайтын болсам, бұны басқа ешкім алмайды. Сондықтан бұл маған ақиреттік аманатым, ақиретке дейін аманатым болғандықтан мен осы дүниедегі сабырлыққа шыдаймын. Бірде Хазіреті Омар халифа болып тұрған кезде, халифа болып тұрған Хазіреті Омардың мінезі өте қатал болған. Ол тіпті кісілер оның тіке бетіне қарай алмаған. Сол бір сахаба Хазіреті Омарға әйелінің сондай бір әр нәрсені талап ете бергеннен кейін Хазіреті Омарға бар, осының хүкімін сұрайыншы деп барады. Хазіреті Омар ол кезде халифа мұсылмандардың басшысы болып тұрған кез. Сонда Хазіреті Омардың үйіне жақындай келе жатқан кезде үйінде айғай-шудың дауысы, Хазіреті Омар мен әйелінің дауысы шығып жатқанын естиді. Бірақ Хазіреті Омардан гөрі әйелінің дауысы басымырақ. Сол кезде жаңағы сахаба, ой, біздің шаңырақта мынандай болса, Хазіреті Омар халифаның шаңырағында мынандай болған болса, біздің шаңырақта не болмайды деп ақырын кетіп бара жатса, Хазіреті Омар көріп қалады сыртқа шыққанда. Сол сахабаны шақырып алып отырғызады. Сен айт, не шағырымен келдің деп. Ол қысылып, Хазіреті Омарға еш нәрсе айта алмайды. Сол кезде Хазіреті Омар қоймағаннан кейін сонда айтады: «Я Хазіреті Омар, ей мүминдердің басшысы, менің шаңырағымда да кейде әйеліме деген разылығым болмайды. Кейде әйелім көп талап етеді. Сол кезде менің ашуым келеді» деп. Сол кезде Хазіреті Омар күліп арқасынан қағады. «Саған әйелін бұл дүниеге ұрпақ әкеп берді ме?» дейді. «Әкеп берді» дейді. «Әйелін саған сол ұрпағында тәрбиелеп жатыр ма?» «Тәрбиелеп жатыр». «Уақытылы саған тамағын істеп, киіміңді жуып қоя ма?» «Иә, тамағын істеп, киімін жуып қояды». «Намазын оқып, оразасын тұта ма?» «Иә, намазын оқып, оразасын тұтады». Онда сондай бір олардың бір сөйлеген сөзін неге көтермеске біз деген. Сол себептен енді бұл әйел кісі ер азаматтың қабырғасына жаратылған. Қандай бір сөз сөйлесе де ер азамат сабырлы болу керек.
sabırlılık бұл жәннатқа сүйрейді. Сол себептен біздің аманатымыз, бұл аманатқа қиянат жасауға болмайды. Алла субханала тағала баршаларымыз шаңырағымызға шаттық берсін, дендерімізге саулық берсін, балалы, шағалы, үбірлі, шүбірлі болуды нәсіп етсін. رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا صلي على محمد